Еліміздің шығысында бір апта бұрын ғана құрылған Марқакөл ауданында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Себебі бұрғасын толастамай кей жерлерде қалың-қалыңдығы 2 метрге дейін жеткен. Ауа райының күрт бұзылуынан тұрғындардың тіршілігі де қиындай түсті. Азық-түлік пен дәрі-дәрмек жеткізу үшін әуе көлігі де тартылды. Өлкедегі жағдайға тілшіміз тарқатады. Шигара бойында жатқан Марқакөл ауданында бір аптадан бері қар борап толастамай тұр. Салдарынан ауыл арасында қатынас қиындады. Әлеуметтік желіде тараған бейнелерден адамның да, малдың да омбы қарға батқанын көруге болады. Все, забуксовали. Где ваши 4 воды? Мұндай біздің қабаның тарихында болмаған оқиға. Сол себептен дайындық қысқа болса да өте қиын болып тұр. Малға, шөп, жем, жол қатынасы. Өскеменнен шыққан МЧС-тің техникалары жетелмеді. Тұрғындар азық-түліктің таусыла бастағанын да айтып жатыр. Ал шұғыл медициналық көмек қажет болған Төсқайың елді мекеніндегі 71 жастағы әжейді тек әуе көлігі арқылы алып шығуға тура келді. С того времени, как пациент получил науқас сырқаттанғаннан бері біз жергілікті дәрігерлермен хабарласып, қажетті емдеу шараларын айтып отырдық. Олар қолда бар мүмкіндіктің бәрін қолдана білді. Қазір әжейдің жағдай ауыр, емін жалғастырып жатыр. Ал азық-түлігі мен дәрі-дәрмегі таусылған үш ауылға да тікұшақ арқылы көмек жетті. Төсқайың ауылындағы 52 жылғы тұрғынымыздың науқастануына байланысты тікұшақ пен арнайы дәрігерлер жеткізіліп, ол кісіні облыс орталығына жеткізілді. Және де сол округке қарасты Шанағаты, Балықтыбұлақ, Бұғымүйіз ауылдарына азық-түлікпен алғашқы дәрі-дәрмектер жеткізілді. Бұл жағдай облыс және аудан әкімінің жіті бақылауында. Ауылдарға қатынайтын жолды қардан тазарту үздіксіз жүргізіліп жатыр. Мамандар таяу күндері аяз сынып, ауа райының қалыпты күйге түсетініне сенімді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Анель Есенбердина, Жігер Бабақанов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет.